Қоғамдағы түйткілді проблемалардың бірі лудомания тақырып екені жасырын емес. Жастар арасында құмар ойынға қызығып, жаман әдеттің шырмауына түскендердің саны артып келеді. Осы және өзге де мәселелер Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісіндегі Аманат партиясы фракциясының жетекшісі Елнұр Бейсенбаевпен өткен кездесуде талқыланды. Қаламыздың әр бұрышында букмекерлік кеңселер салынып, саны жыл сайын артып келеді. Соның салдарынан оңай жолмен ақша тауып, құмар ойынға құныққан жастарымыз көбеюде. Бәс тігіп түнмен букмекерлік кеңсені торуылдап, уақытын текке өткізген жандарды көргенде налайтының анық. Қоғам дертіне айналған ойынға деген құмарлықты ғалымдар лудомания дейді. Ал еліміздегі желпілдеген жастарымыздың бұл дертке шалдығуының себебіне өршіп тұрған мәселенің бірі лудомания тақырыбы. Жарнамасына көзде құлақта үйренді. Жастар оңай жолмен ақша табуды көздеп, құмар ойынның құлына айналып отыр. Осы қауіпті індетпен күресу шараларын күшейту үшін арнайы заң қабылдау мәселесі қаралуда дейді Елнұр Бейсенбаев. Аманат партиясы биыл жаңа жобаларды іске асырды. Бұл қоғамда өте сұранысқа ие құқықтық көмек. Онымен қатар қарызсыз қоғам деген жобаны іске асырған болатынбыз. Яғни көпшілігіңіз естідіңіздер ме, естімедіңіздер ме? Мен талай жерлерде айтып жүрмін, қазіргі таңда біздің халқымыздың кредиттерінің саны 13 триллионнан асып жығылады. Ал оның ішінде жеке басқа алған кредиттер 7,5 триллион теңге. Бұл өте үлкен қаражат. Бұл қаражат енді 7,5 триллионды алатын болсаңыздар, бұл біздің бюджетіміздің 3-тен 1-і, жылдық бюджетіміздің. Яғни халықтың оның ішінде 35% ол жас азаматтар несие алатындар. Несие алатын жас азаматтардың арасында лудомания мәселесі бар. Букмекерлік жаңындай контораларда, болмаса бір онлайн казинода ойнайтын жастарымыз да бар. Ол бойынша да Аманат партиясы алдын ала жұмыстар жасап, мен және мен қасымдағы Еділ Жаңбыршин, Динара Закиева, Мади Ахметов сияқты азаматтармен бірге былтыр біз бірлесіп жаңа заң жобасын жасадық. Букмекерлік контораларды сонымен қатар лудоманиямен күрес бағытын пысықтау мақсатында. Ол заңнама қазір қорытындының үстінде үкіметте. Осы қыркүйектен бастап міндетті түрде ол заңнамаға кірісеміз. Мы немножко прикрутим болты. Бірақ енді мен мәселе шешіле қояды деген сөз емес, бұл жерде тәрбиелік маңызы мәнді жұмыстарды көбейту керек. Мәслихат депутаттары, басқарма өкілдері, жастарды қолдау кеңес мүшелері, блогерлер, қоғамдық бірлестіктер, жастар ресурстық орталығы, жастар ісі жөніндегі комитет төрағалары, мәдениет және спорт саласының жастары қатысқан шара еркін форматта өтті. Вейп пен электронды темекінің құмар ойындардың жастар арасында таралуын тоқтату бойынша пікірлер айтылып, жаман әдетке қарсы күресу үшін бір қатар жобалар ұсынылды. Сонымен қатар жастар арасындағы жұмыссыздық, әлеуметтік мәселелер қозғалды. Бүгінгі диалогта біз осы тек қана Шымкент қаласындағы емес, жалпы Қазақстан бойынша жастардың өзекті мәселелері талқылануда. Оның ішінде әсіресе осы жастардың арасындағы жаңағы вейп мәселелері, білесіздер, осы заңға өзгерістер енгізіліп жатыр. Сол мәселе олардың тұрғын үймен қамтылуы, жұмыспен қамтылуы, олардың қызығушылықтарын арттыруға бағытталған түрлі сұрақтар мен ұсыныстар айтылып жатыр. Бүгінгі енді әсіресе бір әдемі жастар арасында жастарға байланысты бір әдемі ұсыныс айтылды. Ол жаңағы білесіздер, Шымкент қаласында жастар практикасында, жалпы алғашқы жұмыс орындарында болсын, жастар баратын уақытша жұмыс орындарының уақыт санын қысқарту бойынша жақсы ұсыныстар айтылды. Сондай-ақ бүгін осы мәжілістің деңгейінде көтерілетін ұсыныстар айтатын боламыз. Ақерке Құдайбергенқызы, Гүлнұр Еркінқызы, Дулат Ергешбай, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.